Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Қазақстан Ақтау телеарнасында болашағы бір тұтас ел айдармен мемлекеттік тіл, қазақ тілін үйрету бағытындағы кезекті сабақ. Здравствуйте, дорогие телезрители! Телеканал «Казахстан Актау» предлагает вашему вниманию очередное занятие по изучению государственного языка под рубрикой «Болашағы бір тұтас ел. Нация единого будущего». Бүгінгі сабағымыз «Қазақ тілін үйренейік» деп аталады. Бұл сабақта ана тілінің қадір-қасиеті туралы айтамыз, және сөйлесім, жазылым, әрекетіне дағдыландыратын боламыз. Наш сегодняшний урок называется «Учим казахский язык». Будем говорить о значимости родного языка, а цель урока – привитие навыков правильного говорения и письма. Тіл – тарихи, мәдени құндылық. Тіл – халықтың бүкіл ғұмыры мен өмір тіршілігінің куәгері, сырласта мұңдас серігі. Тіл қоғамның дамуын зерделеп, заман өзгерістерін саралап, бойына сіңіріп, өзіне таныс тілде сөйлете алатын қуатты күш. Сондай-ақ, тіл ұлт тағдырына мәңгілік ғұмыр сыйлайтын ғажайып құбылыс. Қарап отырсақ, тіл өзі бір жанды құбылыс секілді. Ол шебер суретші, шешен би, кемел дана, алтын қолды зергер, асыл ойлы ұстаз. Язык – историческая и культурная ценность. Язык является свидетелем, верным спутником всей жизни развития народа. Язык – золотой ключик истории, культуры и искусства. В языке заложена огромная сила для осмысления развития общества, для анализа изменений в обществе и передачи всего этого от поколения к поколению. А также язык является прекрасным явлением, дарующим вечную жизнь судьбе народа. Язык – как живое существо, искусный художник, красноречивый оратор, мудрый философ, мастер золотых рук и рассудительный учитель. Жер бетінде халықта көп, тіл де көп. Ғалымдар дүние жүзінде 5000-дай тіл бар деп есептейді. Қазіргі заман талабы көп тілді білу. Бірнеше тілді білетін адам, яғни полиглот болу қажет. Өйткені бабаларымыз айтып кеткендей, өнер алды қызыл тіл. Өз ойын шешен тілмен жеткізе білетіндерді халқымыз ежелден ерекше бағалайды. Ал білімділіктің ең басты факторы ана тілінде сөйлеу мен оны сыйлаудан басталады. Неміс ойшылы Гегельдің айтқаны бұл. На Земле живут миллиарды людей, и по мнению ученых, на сегодня насчитываются около 5000 языков. Требование же современной жизни – полиязычие, то есть надо владеть несколькими языками, быть полиглотом. У казахов есть пословица «первое из искусств – слово». Красноречивых в народе особо ценят и уважают. Также стоит всегда помнить слова Гегеля. Главный фактор образованности начинается с разговора на родном языке и уважения к нему. Тілдің көмегімен өнер білімді, ғылымды игереміз. Өйткені кеткенімізді саралап, сабақ аламыз. Тіл арқылы рухани байлығымызды меңгереміз. Осы асыл қазынамызды әлемге танытамыз, әлемді танимыз. С помощью языка мы постигаем азы науки, искусства и знаний. Получаем уроки истории при помощи языка. Посредством языка усваиваем духовное богатство народа и представляем себя в мировом пространстве и познаем мир. Қазақ халқының ұлы ағартушыларының бірі Ыбырай Алтынсаринның «Кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық, оқсаңыз балалар шамнан шырақ жағылар, тілегенің алдыңнан іздемей-ақ табылар» деген жалынды өлеңі бүгінгі қоғамда да өзектілігін жоймаған. Жүректерінде жалыны, бойларында күштері бар 21-ші ғасырдың жастары замана көшімен ілесе отырып, кемел келешекті өз қолдармен жасары сөзсіз. Строки знаменитого стихотворения одного из великих просветителей Ыбырай Алтынсарина «Дитя». Когда учиться станешь ты, то знания средь полной темноты. Светлее ламп осветит путь тебе, и станут явью все твои мечты. Давайте же, дети, учиться начнем, и знания светлые нити навек свою благодарную память плетем. Эти строки не потеряли свою актуальность и по сей день. С пламенем сердца, сильные духом, молодежь 21 века, безусловно, будет строить светлое будущее. Сондықтан жастар туған халқының тарихы мен мәдениетін, салт-дәстүрін және мемлекеттік тілде жақсы білгені дұрыс. Заман талабынан да кенже қалмауы керек. Бірнеше шетел тілін үйреніп, бірнеше мамандықты игеруге ұмтылып та жатыр. Бүгінгі нарық заңы осыны талап етеді.
Молодое поколение должно знать историю и культуру традиций своего народа, а также владеть государственным языком. Нельзя и отставать от современной динамики. Нынешняя молодежь изучает по несколько иностранных языков, стремится владеть несколькими специальностями. Таковы требования современного рынка. Біздің сабақтарымыз сөйлесім әрекет арқылы тіл үйренуге бағытталған. Сондықтан назарларыңызға ұсынылатын мәтінді мұқият тыңдаңыздар. Наши уроки направлены на изучение языка методом говорения, поэтому внимательно слушайте предлагаемый на ваше внимание текст. Қазақ тілі – қазақ халқының ана тілі. Халық тарихмен бірге жасап, ұрпаққа қатынас, құралы ретінде қызмет етіп келеді. Халықтың өткен тарихы, әдет-ғұрыптары, салт-дәстүрі бізге тіл арқылы жетіп, кейінгі ұрпаққа да тіл тарайды. Ұлттық тіліміздің негізі түркі тіл. Біздің көптеген жазба мұраларымыз жазылып сақталған. Қазақ тілінің жеке ұлттық тілі ретінде қалыптасуы 15-ші ғасырдан халықтың өз алдына бөлек шығуынан, ал мемлекеттік тіл мәртебесін 1989 жылы алды. Қазақ тілі елімізде білім мен техниканы үйрену, мәдениет пен ғылымды дамыту болып отыр. Қазақ тілін өркендетудің мемлекеттік бағдарламасы жасақталған. Ол қоғамдық және үкіметтік емес ұйымдардың жұмысына міндетті түрде қолданылуы тиіс. Біздің елімізде қазақ тілін оқып үйрену, білу Қазақстан Республикасының әрбір азаматының борышы. Ұсынылған мәтіндегі негізгі тірек сөздермен танысайық. Познакомимся с предлагаемыми опорными словами из текста. Ұрпақтан ұрпаққа. Из поколения в поколение. Қатынас құралы. Средство общения. Негіз. Основа. Көне. Древний. Мәдени мұраларымыз. Наше культурное наследие. Жеке. Отдельный. Мәртебе. Статус. Өркендету. Развивать, процветать. Борыш. Долг. Тіл үйрену жолында ең бастысы меңгерген білімді тәжірибеде қолдана білу. Дағдысының қалыптасуы. Бұл мақсат жаттығулар жүйесі арқылы жүзеге асырылады. Самое главное в изучении языка – формирование навыков применения освоенных знаний в практике. Данная цель осуществляется с помощью систем упражнения. Олай болса, келесі сөздермен, тіркестерінен сөйлем құраңыздар. Итак, составьте предложение с помощью слов и словосочетаний. Ұлттық, тіл, ғылым, мәдени мұра, ұрпақ, дәстүр. Кезек, салт-дәстүр, мемлекет, ғасыр, мәртебе, білім, экономика, техника, мәдениет. Сұрақтарға жауап беріңіздер. Ответьте на вопросы. Біздің мемлекеттік тіліміз қай тіл? Какой наш государственный язык? Сіздің ана тіліңіз қай тіл? А ваш родной язык? Қай шет тілдерін білесіз? Какими иностранными языками вы владеете? Қай тілде көп кітаптар оқисыз? На каком языке читаете книги? Қазақ тілін кім үйретеді? Кто обучает вас казахскому языку? Қазақ тілінде сөйлеу мәдениетін, сөздік қор, ұтқыр, ойлы сөйлеу шеберлігін қалыптастыру мақсатында әр сабағымызда тақырыпқа сай қанатты сөздер мен мақал-мәтелдер берілетін болады. Олай болса, бүгінгі тақырыбымызға қатысты мақал-нақыл сөздерге назар аударыңыздар. С целью формирования культуры речи, словарного запаса и манеру речи на каждом уроке будут предоставлены крылатые слова, пословицы и поговорки по выбранной теме. Итак, обратите внимание на пословицы, афоризмы по сегодняшней теме. Тіл жердің астында жатқанды шығарады. Язык докопается, что еще под землей валяется. Тілде тиек жоқ. Язык ограды не имеет. Тіл көңілдің кілті. Язык – ключ к душе человека. Тиек өтермегенде, тіл көтереді. Язык осилить сможет, что и верблюд не поднять не сможет.
Ал қазір Қазақстан Республикасының үкіметі жанындағы Республикалық терминология комиссиясы бекіткен терминдермен таныс болыңыздар. Деректі фильм. Фильм документальный. Дипломатиялық миссия. Миссия дипломатическая. Дипломатиялық статус. Статус дипломатический. Дренаж. Дренаж. Импорт. Импорт. Импорттаушы. Импортер. Инвестиция. Инвестиция. Инвестор. Инвестор. Инновация. Инновация. Инновациялық технология. Инновационные технологии. Инсинуация. Инсинуация. Институт. Институт. Камералық музыка. Музыкальная камера. Өзара ынтымақтың көрінісі ұлтаралық татулық пен түсіністікте маңғыстаулықтар бір-бірін оңай ұғысады. Себебі тілегі де, жүрегі де бір. Оларды ортақ отан мен ортақ тіл біріктіріп тұр. Толығырақ келесі сюжетте. Маңғыстау ынтымағы жарасқан өлке. Жүзден аса ұлт пен ұлыс өкілі тұратын өңірде қазір 20-дан аса этномәдени бірлестік жұмыс істейді. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерекесі әр қазақстандық үшін қуаныш, әр тұрғын үшін маңызды. Сондықтан өзге ұлт өкілдері әр шараға белсене атсалысып, қазақ тіліне деген құрметтерін көрсетіп жүр. Бүгін біз тілге шешен қазақтың мақалын мәйегіне келтіріп айтатын Әзербайжан жігітімен таныстырамыз. Қазақ тілінде туған тілінде сөйлейтін өзге ұлт өкілдерінің бірі Рустам Шакиев. Ол Ақтау стансасындағы ішкі істер желілік бөлімде қызмет атқарады. Ұлты Әзербайжан. Қазақ тілінде еркін сөйлеуіме менің достарым мен көршілерім себеп болды дейді. Қазақ тілді үйренгенде достарым әзербайжандар болды, қазақтар болды, орыстар болды. Но в основном достарым бәрі қазақ жігіттер болды. Солармен дос болып үйрендім қазақ тіліне. Содан мектепте әртүрлі қазақ тілінен жарыстарға қатыстым. Көршілерімізде де бәрі қазақтар болды, солармен де араласып қазақша тілінде сөйлейтін едік. Әкем де анам да қазақ тілінде арқайын сөйлейді. Әзербайжан жігіті 2011 жылы шаңырақ көтереді. Әйелі Сабина екеуінің бүгінде екі баласы бар. Үлкендері Милана 5 жаста, екінші баласы 3 жаста, Ислам. Қыздары Миланы қазақ тілін үйренсін білсін деп арнайы қазақ тілді балабақшаға берген. Қазір қыздары қазақша жақсы сөйлеп, інісі Исламға қазақ тілін үйретіп жүр. Қызым Милана қазақ тобында балабақшаға жібердік. Себебі қазақ тілді білу керек. Қазір арқайын қазақша сөйлейді. Үйде-үйде мен арасында сұрақтарды қойғанда ол жауап береді. Милана қазақша санаш, Милана. Бір. Бірлікті әс, тоды бес, алты, жеті, сегіз, тоғы, он бес, он бес. Мен үйде балаларына қазақша айтамын. Милана қызым қазақ топына барады. Қазақша сөйлеседі, жақсы сөйлеседі. Исламды біледі. Үйде біз қазақша сөйлесеміз. Балаларым қазақша түсінеді. Балаларымның достары қазақ бар. Қазақша сөйлеседілер. Қазақ, Әзербайжан тілдері түркі тілдеріне жатады. Сол себепті салт-дәстүр, әдет-ғұрыптарында ұқсастықтар көп. Мен ойлаймын, енді қазақ тілі өте қиын тіл емес деп ойлаймын. Үйренуге болады. Егер де даже достарымыз қазақ болмаса да, арасында кітапты ашып оқуға болады, қарауға болады. Себебі айналаның бәрі қазақша ғой, в основном қазіргі біздің мемлекетімізде бәрі документацияның бәрі қазақша болайын деп жатыр. Так что қазақша үйрену керек. Я бәріне айтатын бір сөз, қазақша тілді қандай ұлт болса да білу керек қазақ тілді.
Рустам тәуелсіз ел атанған бақытты шақта қазақ тілінде сөйлей алмайтын азаматтардың да бар екеніне өкінеді. Ең бастысы қазақ тілінің өрісін кеңейту үшін тілге қажеттілік болуы тиіс деп есептейді. Сондай-ақ отбасында, балабақшада қазақ тіліне баса назар аудару қажеттігін алға тартады. Мен айтатын басқа ұлттарға да и Қазақстанның азаматтарға қазақ тілді білу керек. Неге десең, любой адамға да, любой жерге барғанда да мемлекет тілінде сөйлеп тұрғанда өте жақсы, өзіңде де арқайын болады, жүре бересің арқайын. Қазақстан Республикасының любой азамат қазақ тілді білу керек. Рустамның айтуынша, қазақ тілін меңгеру үшін ең алдымен адамда ниет болу керек. Мен өте қуаныштымын, то, что мен Қазақстанда тұрамын, қазақ тілінде қазақ адамдармен, басқа ұлт адамдармен қазақ тілінде сөйлей аламын. Құшағы кең қазақ елі көптеген өзге ұлт өкілдерін бауырына тартты. Қазақстанда бір шаңырақ астында өмір сүріп жүрген түрлі ұлттар мен ұлыстардың бірлігі, ынтымағы басқа мемлекеттерге үлгі. Қазақ тілі әлемдегі ең бай тілдердің бірі. Ол халқымыздың рухани байлығы. Атадан балаға мирас болып, отырған баға жетпес асыл мұрасы. Адамзаттың қолындағы барлық асыл заттары тозады, жоғалады. Ал тіл тозбайтын ең қымбат мұралардың бірі. Сондықтан туған елімізді қастерлей білейік ағайын. Ну и в конце хочу напомнить вам, дорогие телезрители, мы сегодня говорили о казахском языке, который является государственным языком нашей независимой страны. У вас есть возможность в любое удобное для себя время пересмотреть данный урок на сайте нашего телеканала www.mangistau.tv.kz и уже самостоятельно поработать над заданиями, которые были озвучены в ходе сегодняшней передачи. Всем удачи и до следующей встречи в эфире. Эфирде жүздескенше, аман, сау болыңыздар.